Несиелер, депозиттер, тәуекелдерді сақтандыру. Бүгінде қаржылық жетістік тек көп ақша табу ғана емес, сол тапқан ақшаны дұрыс басқаруды ұйымдастыру. Яғни сіздің ақшаңыз жұмыс дегенде сіз демаласыз. Бізге банк жүйесі не үшін қажет? Өзіңізге банк таңдаған кезде неге назар аудару керек? Валютаның жағдайы қалай болмақ? Қандай тиімді қаржылық инструменттер бар? Тағы да көптеген пайдалы ақпарат Профинанс веб бағдарламасында. Бір кішігірім қалада өте кішкентай банк болыпты. Сол банкте өте үлкен кезек болыпты. Күндердің күнде сол кезек жоқ болып кетіпті. Себебі бұл кішкентай банк өзінің интернет-банкинг қызметін іске қосыпты. Бұл Профинанс веб қаржы туралы ең пайдалы вебинар. Жаңадан қосылған көрермендерімізге жалынды сәлем. Сіздер қаржы саласын диджиталдандырудың қаншалықты ыңғайлы, жылдам әрі тиімді екенін сезініп үлгердіңіздер ме? Бұған әлі үлгере қоймасаңыздар, онда бүгінгі бағдарламаны мұқият тыңдаңыздар. Жалпы осы саладағы технологиялар жылдам қарқынмен дамып келе жатыр. Басқаша айтқанда, біз тұтынушылар өз банкіне деген көзқарасын түбегейлі өзгертетін уақытта ғұмыр кешіп жатырмыз. Әрі қарай көретіндеріңіз, цифрлық технологиялар біздің ақшамызды қорғай ма? Дәстүрлі банкингпен қашан қоштасамыз? Бұл Профинанс веб біз әрі қарай жалғастырамыз. Банкинг қызметі қалай өзгеруі мүмкін? Мысалы, ақш-та 2009 жылдан бері 5000-ға жуық банк бөлімшесі жабылыпты. Сонымен қатар барлық банктер өздерінің филиалдық желісін 10%-ға қысқартуды жоспарлап отыр. Болашақтың цифрлық банкі қандай болуы мүмкін? Қазірдің өзінде көптеген өзгеріс орын алуда. Қаржылық қызметтер мобильді, ыңғайлы әрі виртуалды нұсқаға ауысып жатыр. Сарапшылардың болжамынша, болашақта адамдар банкке бір-ақ рет келіп, оның клиенті атаналады. Ал кейбір жағдайда банк бөлімшелері мүлдем қажетсіз болады. Мысалға, көршілес Ресейде бұндай банк бар. Ол тек онлайн режимде жұмыс істейді. Осы тақырыпқа байланысты бізге сұрақ келіп түсті. Гоха Ангел былай дейді: қазіргі біздің қаржы нарығы цифрлық технологиялардың қандай жетістігін пайдаланады? Сұрағыңызға көп рахмет. Ал енді бұл сұраққа жауап беретін болсақ, біздің банктер өзінің мобильді және веб-банкинг нұсқаларын үнемі жаңартып отырады. Олардың кейбірі бізді қатты таңғалдырады деп айтсақ болады. Мәселен, қазір тұтынушылар ақшаны бір шоттан екіншісіне, бір картадан басқа картаға желі арқылы аудара алады. Сонымен қатар бірнеше адам бірігіп, виртуалды ақшаны жинап, сол бойынша кафеде есеп айырысып кете алады. Тіпті кейбір экономистердің айтуы бойынша болашақта қағаз ақша мүлдем керек болмайды. Осындай тәжірибені енгізген елдер де бар. Мысалы, Швецияда, яғни қолма-қол ақша жалпы айналымдағы қаржының тек 3 бөлігін ғана құрайды. Осылайша клиенттердің уақыты үнемделіп, олар ұзын кезекте тұрып әуре болмайды. Ал жуық арада қандай технологиялар енгізілетін болады? Сұрағыңызға көп рахмет. Дәл қазір болашақтың қандай болатыны туралы айту қиын. Алайда цифрландыру үрдісі смартфондарды пайдалану бағытында дамитыны анық. Осы ретте мобильдік қосымшаларды жасаушылар арасында үлкен бәсекелестік қалыптасты. Мәселен, Movin деп аталатын компания шығынды есептейтін қосымша ойлап тапты. Егер сіз қаржыңызды әдеттен тыс көп жұмсап жіберсеңіз, аталған сервис сізге ескерту жасайды. Бұдан бөлек, көпшіліктің көңілінен шыққан Invest Online платформасының көмегімен құнды қағаздарға инвестиция жасап, яғни делдалдардың көмегінсіз пайда таба аласыз. Осы отандық сервисті қолданып, ол туралы ойыңызбен бөлісуге болады. Бұл қосымшаны Қазақстан ұлттық банкінің мамандары жасап шығарды. Сондықтан да оның сенімді екендігіне күмән жоқ. Еліміздегі 32 банктың 18-і өзінің мобильдік қосымшасын жасап шығарды. Олар отандық нарықтағы ірі ойыншылар болып табылады. Экономикалық белсенді қазақстандықтардың 75%-ын қамтып отыр. Ал өзінің смартфонына мобильдік банкингті орнатып, тұрақты түрде қолданатын тұрғындар саны 1 миллионнан асып жығылады. Әрі қарай көретіндеріңіз, өзіңіздің цифрлық банкингіңіз жайында бәрін біліңіз. Тиімді жүйені қалай таңдау керек? Біз цифрлық банкингтің 5 жылдан кейін қалай жұмыс істейтінін елестетіп көрейік. Алдымен үйрену мүмкіндігіне ие графикалық дыбыстық көмекшінің қажет болатынын анықтап алдық. Оны әйгерім деп аламыз. Ал енді иллюстрацияны тамашалайық. Сәлем, бұл Айгерім.
бағыт жоспарланды. Такси 1 минутта келеді. Жол ақысы 500 теңге болады. Бұл соманы ағымдағы шоттан төлеуге кеңес беремін. Әсем, есіңізге саламын. Бүгін Бауыржанның туған күні. Мен оған сыйлық ретінде 10 000 теңге жіберсем бола ма? Әлде оған керекті жаңа ойынға тапсырыс берейін бе? Әгер менің ойымша Бауыржанға спорт залға баратын абонемент беру керек. Сертификаты сатып алып сыйлық ретінде жібере аласың ба? Тапсырма орындалды. Бүгін айлық түсетін күн. Кешке шопинг жоспарлап қояйын ба? Иә, тек 20% ғана шектеп қой. Өткен жолы екеуміз көп шығынданып қалдық. Әсем, ескертемін. 1 аптадан кейін сен демалысқа баратын турларды қарауды жоспарлағансың. Қазір көптеген жеңілдік жүріп жатыр. Ең қолайлы уақыт басталды. Көреміз бе? Иә, 7 күндік турларды қарап көр. Әсіресе теңіз, таулар мен белсенді спорт түрлері бар елдерге ерекше назар аудар. Тапсырма орындалды. Қолайлы саяхат түрлері осы. Сапасы мен бағасына қараймыз ба? Әлде ең жайлысын таңдаймыз ба? Қолайлы. Жұмыс уақыты аяқталды. Такси келе жатыр. Енді біз шопингке барып, келесі аптадағы демалысқа дайындалуымыз керек. Иә, керемет. Бұл Профинанс веб қаржы туралы ең пайдалы вебинар. Біз банк қызметін цифрландыру жайында әңгімемізді ары қарай жалғастырамыз. Цифрлық банкингті бұзып кіру мүмкін емес, бірақ біздің осал тұсымыз бар. Ол сенгіштік. Биылдан бастап алаяқтық саны артқан. Қылмыскерлер тұтынушылардың сауатсыздығын өзіне тиімді пайдаланады. Бәрі түсінікті болу үшін өзіме 2 көмекші алайын. Бұл Катя. Ол өзінің үйін сатуға шешім қабылдады. Сөйтіп, арнайы ғаламтор алаңына хабарландыруды орналастырды. Ал мынау Артем. Яғни оған сатылатын үй қатты ұнады, бірақ ол басқа қалада тұрады. Артем Катяға хабарласып, үйін басқа біреуге сатып жібермес үшін баспана құнының 10%-ын төлеп қойғысы келетінін айтты. Ол үшін карталық шотының номерін сұрады. Сөйтіп, Артем шынымен де шотқа ақша жіберді, бірақ келісілген сомадан артығырақ қаражат жіберіпті. Бұл жайында ол Катяға да ескертті. Алайда сол ақшаны ғаламтор арқылы билет сатып алуға жұмсауды жоспарлап қойғанында жеткізді. Енді туындаған мәселені шешу үшін Артем Катядан кері аударым жасаған кезде келетін 4 санды құпия кодты айтуын өтінді. Сонда мен байқаусызда аударып жіберген ақшаны банктен қайтарып алатын боламын деп сендірді. Алайда дәл осы құпия кодты білгеннен кейін Артем Катяның шотындағы бүкіл қаражатты өзіне аудара салады. Мұндай қылмыстың құрбанына айналған бойжеткеннің қандай жағдайда болғанын елестетудің өзі қиын әрине. Дегенмен алаяқтардан сақтанудың жолы да бар. Сондықтан келесіде ережелердің біліп жүргендеріңіздің артықшылығы болмайтыны сөзсіз. Өте қызықты. Коммерциялық банктердің мамандары алаяқтардың жаңа әдістері туралы біліп отырады. Қылмыскердің құрығына ілінбеу үшін өз банкыңыздың сайтындағы арнайы бөлімдерге кіріп, ақшаңызды қорғау жөніндегі пайдалы ақпараттарға назар аударыңыз. Олар келесіде ережелерді қамтуы мүмкін. Бірінші, банк ешқашанда операцияны болдырмау жөніндегі құпия сөзді сұрамайды. Екінші, бір реттік құпия сөздерді операцияға тек өзіңіз бастамашы болған кезде ғана енгізген жөн. Үшінші, белгісіз ақпарат көздерінен мобильді қосымшаларды жүктемеңіз. Төртінші, компьютер мен ұялы телефоныңызға міндетті түрде лицензияланған антивирусты орнатыңыз.
Қашанда қаржы саласындағы жаңалықтардан хабардар болу үшін біз тұтынушыларымызға ұлттық банкпен үнемі байланыста болуға кеңес береміз. Бүгінгі тақырыпқа байланысты ақпаратты ұлттық банктың сайтынан, әлеуметтік желідегі ресми парақшаларынан және де мобильдік қосымшаларынан біле аласыздар. Ендігі кезекті тыңдармандардың сұрағына берсек, олардың көбісі былай дейді. Цифрлық банкингтің негізгі артықшылықтары туралы айтыңыздаршы. Жалпы артықшылығы өте көп. Ол үшін біз кішігірім ойын дайындаған болатынбыз. Маған көмекші керек. Сізді ортаға шақырсам бола ма екен? Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Есіміңіз кім болады? Дәурен. Дәурен, сіз жалпы мобильді және веб-банкингті қолданасыз ба? Әрине, үйдегілерге ақша аударған кезде, сол үшін телефон бірліктерін салған кезде, коммуналдық қызметке төлеген кезде мобильді банкингті қолданамын. Керемет, ал енді бұндай функциялар болмаса қайтер едіңіз? Банкке баратын шығармын. Ендеше дәл қазір біз ойынымызды бастаймыз. Мен алдыңызға 2 құмыра дайындап қойдым. Егер яғни аталған қызмет түрі мобильдік қосымша мен интернет банкингте болмаса, яғни сіз онда шарды оң жақ құмыраға саласыз. Ал егер ондай функциялар болса қызмет түрінде, онда сіз шарды сол жаққа қарай саласыз. Барлығы түсінікті ғой? Түсінікті. Түсінікті болса, онда бастаймыз. Коммуналдық төлемдер. Өзіміз қолданамыз, сондықтан сол жақ құмыраға саламыз. Келесі, халықаралық ақша аударымы. Өз басым қолданған емеспін, сондықтан оң жақ құмыраға саламын. Керемет. Картаға ақша аудару. Әрине, әйеліме ақша аударған кезде картамен қолданамыз, сол жақтан саламыз. Сондықтан сол жақ құмыраға саламыз. Және де несие алу. Несие алуды да ойлаймын, интернет банкингпен қолдануға болады. Сол үшін сол жақ саламын. Осы ретте сізді түзетуге рұқсат етіңіз. Яғни қазіргі таңда тек онлайн режимде тауарды ғана несиеге алуға болады. Ал ақшалай несиені онлайн режимде ала алмаймыз. Сондықтан шарды оң жақ құмыраға сала қойыңыз. Мінекей, сізге көп рахмет. Ойынымыз осымен аяқталды. Орныңызға жайғаса қойыңыз. Байқаған боларсыздар, қазіргі кезде көптеген қызмет түрі онлайн режимде орындалады. Ол өте ыңғайлы және де кезекте тұрудың қажеті жоқ. Бүгінгі тақырыпты кеңірек түсіну үшін тарих беттеріне көз жүгіртейік. Барлығы қалай пайда болғаны және басталғанын білейік. Интернет-банкинг жүйесі өткен ғасырдың 80-ші жылдары пайда болды. Ол кезде ақш-та хоум-банкинг жобасы жасалған еді. Бұл жүйе арқылы тұтынушылар өзінің есеп-шотын тексеріп отыру мүмкіндігіне ие болды. Клиенттер стационарлық телефон арқылы банктың компьютеріне қосылып, өзіне керекті ақпаратқа қол жеткізді. Кейінірек интернет технологиялардың даму барысында банктер арнайы функцияларды енгізіп, салымшыға керекті мәліметті ғаламтор арқылы бере бастады. Ал бірінші ақша аудару әрекетін 1994 жылы Стэнфордтың федералдық несие одағы жүзеге асырды. Бір жыл өте салысымен алғашқы виртуалды банк Security First Network банк құрылды. Алайда тұтынушылар тарапынан сенімсіздік пайда болып, қолдау таппаған соң, бұл бастама нәтижесіз аяқталды. Ал онлайн банкинг жүйесінде табысқа жеткен алғашқы қаржы ұйым ретінде Bank of Americаны айтуға болады. 2001 жылы осы мекеменің онлайн қызметін пайдаланушылар қатары 2 миллионнан асты. Бұл көрсеткіш елдегі барлық банктерден асып түсті. Сонымен біз бүгін профинанс вебинарында цифрлық банкинг туралы көптеген мәлімет алдық. Енді негізгі қағидаларға тоқталып өтейік. Елімізде цифрлық Қазақстан деп аталатын мемлекеттік бағдарлама жүзеге асырылып жатыр. Цифрлық технологиялар түрлі индустрия саласына көптеген өзгеріс әкеліп, тұтынушылардың талғамын арттырды. Мобильді банкингті 7 миллионнан астам қазақстандық қолданып жүр. Ал өткен жылы еліміздегі интернет және мобильді банкинг арқылы жүзеге асырылған қаржылық операциялардың көлемі 3 триллион теңгені құрады. Енді жуырда осы бағытта орын алатын көптеген өзгерістерге біз куә боламыз. Ал әзірше жаңа технологияларды меңгеріп, өз қаржымызды басқарудың заманауи әдіс тәсілін үйрене бергеніміз жөн. Қазірдің өзінде бізге осы тұрғыда ақыл кеңес беретін электронды көмекшілер пайда болуда. Ал болашақта олардың қатары артып, таңдау мүмкіндігіміз кеңейе түспек. Бүгінге айтарымыз осы. Профинанс веб жобасы сіздің жеке қаржыларыңыз, қаржы құралдары және әмияныңыз үшін қауіпті тәуекелдер туралы сұрақтарыңызға жауап береді. Профинанс кеңістігінде келесі жүздескенше. Қаржылық сауаттылық табысқа жетудің жалғыз жолы.